Әрдайым сізге бір пайдасы тиер видео түсіруден шаршамайсыздар. Лайковать, кайфовать и потом задавать қылып отырыңыздар. Иә, достар, бүгін біздерге Тойота 50 автокөлігі келді. Автозапуск орнатуға, былай айтқанда, печатка келді. Достар, иә, біздер қандай автозапуск, автозавод орнаттық, сіздер тыңдап отырыңыздар. Starline S96, S96, әрине. Достар, бұның ерекшелігі, ең жақсысы, өзі мықты, качествосы мощный. И оның тағы бір ерекшелігі: қолыңыздағы телефонмен, андроидпен, айфонмен көлігіңізді басқара аласыз, аспанға ұшыра аласыз деп әзілдеп қояйын. Иә, достар, әлемнің кез келген жерінде жүріп, интернет болса болғаны, көлігіңізді оталдырып, көлігіңізді өшіріп, көлігіңіз қайда тұрғанын біле аласыз. Бұның ішінде бәрі бар. Біреуді